Ал түрік компаниясы 14 жедел жәрдем көлігінің кілтін салтанатты түрде табыстады. Реанимобильді автокөлік науқастарға барлық жедел медициналық қызмет көрсететін заманауи құрылғылармен жабдықталған. Салтанатты сәтке куә болған облыс әкімі Бердібек Сапарбаев жедел жәрдем көлігінің мүмкіндіктерімен танысып, инвесторлардың тағы да дәл осындай 34 көлік беруге ынталы екенін атап өтті. Айтып өтейік, көліктер облыс әкімдігі мен түріктің жедел жәрдем серіктестігі арасындағы меморандум аясында берілді. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында түрік инвесторлары медицина саласына 3,5 миллиард теңге қаражат бөлуге дайын. Компания Батыс 2 шағын ауданында жылына 75 мың қоңырау қабылдайтын қосалқы 3 станциясы бар қалалық орталық бекетті салады. Сондай-ақ компания жедел медициналық қызмет көрсету бағдарламасы бойынша фельдшерлер мен жүргізушілерді өз қаражаты есебінен оқытпақ.